Al ağa, endi degen sizge аян беріпті. Абдулғапар Сумановпен аяңызды кездесіпсіз. Абдулғапар Сумановпен бауырыңызбен кездестім. Екеуміз түрге отырып сөйлестік. Мен пайғамбарымызбен сөйлескен кезде отырып сөйлесетінмін. Отырып сөйлесетінмін. Отырып сөйлесудің ол иманмен байланысты. Түрге отырып сөйлесу ол сенмен байланысты, ол жындық деңгейде. Мен оған ата жолының бұл İmanның жолы екен, бұл діннің, исламның бірлігі екен, соны жүйелеп, мен айтып отқанда, я, мақұл, мақұл деп, оны менімен келісіп тұрды, білсін деп. Бірақ енді сол маңдай көзі туралы, не айтуға кезде, оған кезде соны оят жіберді. Яғни маған, оған әлі ерте деген, сол Әбдіқар Сымановтың өзі келіп, маған сол Құдайдың белгісі ғой, оған ақыл айтқызы, оған сабақ бергізді ақыреттерге. Екеуміз ақыр кездестік. Мен оны армандап жүрген жүм кезінде. Әттең сол Әбдіғаппарды иманды болсын, мен қалайда бекет атаның басына барып, соған мен мәжбүрлесем соған, хикметін көрсетіп соған, оны бір жаңаға ірі қара шалдырсам. Кешірім сұратсам деген бастан мен армандым еді. Бұл кетіп қалды. Сөз тигізді ғой. Сөз тигіз, тіл тигізді ғой енді. Сен бекет атаға құрбандық емес, өзің шалсаң да тілегің қабылмайды деді. Осындай сөз айтылды ғой. Осы сөз енді ауыр сөз ғой. Мен әттең деп осыны мен армандап жүрем, бірақ енді айтыр, ақыретті кездестік бәрі. Енді оған Құран бағыштап тұрам. Демек, оның қасында жүрген анау жолдастары, керемет анау қайрат сатып алдына бастап, дұғалар қабылмай жатыр оған. Жетпей жатыр. Әлсіз болып жатыр. Себебі олар өздері жеті ата айналын жалғанбаған, яғни өлі риза алмайды, тірі баймайды дейді. Өліге иман қоса алмаған, яғни өлге қуат қосып, иманға жалған алмағаннан кейін бұлардың имандар әлсіз. Кешенім. Тек сенім тек. Оларда сенім мықты, иман әлсіз. Сол Әбдіғапар бауырыңызбен кездескен кезде әлі қап-қара екен. Түріне қарап тұрдым да ойладым. Әлі нұрланбаған екен ғой деп. Яғни қазіргі біздің мешіттегі қосының отырғанда иман жоқ, неген жоқ? Нұр жоқ беттерінде. Нұр жоқ бұл, нұр жоқ адам түс көре алмайды. Түс көргенін аян көрмегеннен кейін ол нұрмен байланысты ғой. Алланың яғни нұрын олар ауыздарымен өшірмеген.